Ассаламу алейкум, Кастью видеопорталын тамашалап отырған қадірменді желі қолданушылары, біз әдеттегідей бағдар хабарының кезекті санын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінгі хабарымызда ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауы жайында әңгіме өрбітсек деп отырмыз. Студия қонағы Экономикалық зерттеулер институты акционерлік қоғамының стратегиялық әзірлемелер және тұрақты даму орталығының директоры, экономика ғылымының кандидаты Бақытгүл Ханбар. Бақытгүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Осыдан бір ай бұрын ғана сізбен ұмытпаған болсақ, осы Біріккен ұлттар ұйымының дамыту бағдарламалары туралы көлемді сұхбат құрған болатынбыз. Енді бүгінгі әңгімеміз ауқымы басқа, тақырыбы басқа. Әрине ол және біздің мына елдегі еліміздің алдағы өміріне үлкен бір бағдар беріп отқан құжат десек те болады. Бұл ретте енді президент жолдауын сіз өзіңіз қалай қабылдадыңыз, көкейіңізге қонған қандай тұстар, және осы мәселе ембеді-ау, айтылмады-ау дегендей бір өзіңіздің ойыңызда жүрген бағыттар болды ма? Жалпы биылғы президент жолдауы енді біздің жаңа президентіміздің бірінші жолдауы, сондықтан әркім бір ерекше назар аударып мән берген сондай бір үлкен жолдау болды деп ойлаймын. Жолдаудың ерекшелігі бұл енді біздегі күнделікті өмірмен астасып жатқан сұрақтар көбірек көтерілді менің ойымша. Және бұл жолдаудан тағы да бір екінші бір ерекшелік, бұл алдындағы біздің елбасымыздың айтып кеткен стратегиялық бағыттармен, бұрынғы айтылған құжаттармен бір сабақтастық бар стратегиялық. Яғни жаңа жолдаумен шығып барлығын басынан бастап өзгертемін деген сөздер айтылған жоқ. Тек соның стратегиялық бағыттарымыз мен сабақтас мәселелер айтылды. Солардың енді бұрын біз көп сұрақтардың барлығы бір ұзақ мерзімде іске асырамыз, немесе әлінің уақыты келген жоқ деген сұрақтар болған, солардың кейбіреулерін іске асырудың міне уақыты жеткендігі жөнінде, солар жөнінде нақты қандай шаралар атқарылатындығы жөнінде атап өтті. Сондықтан бұл жолдау сонысымен бағалы деп ойлаймын. Содан кейін тағы да бір ерекшелік, бұл жолдауда тыңдайтын мемлекет деген сөз қолданылды. Негізі бұл бұған дейінгі осыдан бір жыл бұрын қабылданған стратегиялық жоспарда айтылған болатын. Ол туралы бізде елеулі үлкен реформа бар. Яғни ол кезде біз 2025 жылға дейінгі стратегиялық реформа деп қабылдаған болсақ, ал бүгін міне соны тікелей іске асыратын уақыттың жеткендігі айтылды. Яғни тыңдаушы мемлекет деген нені білдіреді? Яғни бұл жерде біздегі қоғамның барлық мүшесінің, барлық азаматтың, бизнес өкілдерінің, басқа өкілдерінің барлығын пікірін ескере отырып, ары қарай қадам басатындығымызды, көп шешімдердің, көптің пікірімен санасатындығы жөнінде айтылып өтті. Бұлда да бір жолдаудың ерекшелігі деп айтсақ болады. Яғни алдындағы бұрынғы жолдауларда, бұрынғы президенттің жолдауларында айтылған сұрақтардың жалғасы ретінде. Одан кейінгі тағы да бір ерекшелік, бізде бұнда жалпы экономикалық даму жөніндегі нақты шаралар жөнінде айтылды. Ұлттық қордың қаражатын тиімді пайдалану жөнінде, және көпті алаңдатып жүрген мысалы жер мәселесі жөнінде президент шегелеп айтты. Содан кейін шағын және орта бизнестің дамуы жөнінде нақты өзінің ұсынысын білдірді. 2020 жылдан бастап жаңағы 3 жылға дейінгі тексеру шараларына бір белгілі бір тексеру шараларын тоқтатудың, және оларға салықтық жеңілдіктерді қарастырудың ерекшелігі. Бұл енді егер біз осы айтылған шаралардың барлығын келесі жауапкершілік үкіметте, мен ойымша, одан кейін соны іске асыратын және оның іске асыруын қадағалайтын біз азаматтар қоғамда. Себебі айту бізді бір басқа, оны іске асыру бір басқа. Дұрыс айтасыз, Бақытгүл ханым, енді ұлттық қор туралы айтып өттіңіз. Бұл ретте Тоқаев мырза ұлттық қордың қаражатын пайдалануды қысқарту қажет деді. Яғни болашақ ұрпақтың, былайша айтқанда, несібесіне біз қол сұқпауымыз керек деді. Бұл ретте енді ұлттық қордан біз білеміз, соңғы жылдары мынау әлемдік экономикадағы қалыптасқан дағдарысты ескере отырып мол қаражат алып келдік. Енді алдағы уақытта ол қаражатты алуды қысқартсақ, басқа қаржы көздері бар ма бізде осы экономиканы жаңағы қаржымен толықтыратын? Негізі
қаржы көздері дегенде бізде соңғы жылдар көп айтылып келе жатыр, е, мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы. Яғни бір жағынан жаңа бизнес өкілдеріне белгілі мерзімге жеңілдіктердің берілуі, оның дамуына мүмкіндік жасалуы, ары қарай біздегі болашақ инвесторлардың көбеюіне жол бастайтын бір үлкен жол деп айтамыз. Сондықтан егер бізде елімізде бизнес дамитын болатын болса, белгілі бір сұрақтар еліміздің дамыған бизнес арқылы шешілетін болса, бұл құйылатын инвестицияның бір көзі. Басқа енді бізде елімізде жыл сайын айтылып келе жатыр ғой, шетелден тартылатын инвестициялар. Ішкі инвестициялар бар, сыртқы инвестициялар. Әрине, біздің әркімнің ойындағы бір алаңдайтын сұрақтардың бірі деп ойлаймын, сырттан инвестиция тарту жақсы, бірақ та халық көп айтады, сырттан тартылған инвестицияның ертең жауапкершілігі қандай болады деген сияқты. Әрине, сырттан инвестицияны бізде жайдан жай ешкім бермейді, сондықтан бізде қазір өте жүйелі шаралар іске асырылып жатыр, бізде қалалардың дамуына ерекше мән беріп жатыр. Өйткені сырттан инвестиция құятын адам тек қана елдің дамуына емес, жеке өңірлердің дамуына, одан кейін кәсіпорындардың дамуына ерекше мән береді. Сондай шаралар іске асырылып отыр. Сондықтан енді басқа көз дегенде сол мен сырттан және іштен құйылатын инвестиция. Ал іштен тартылатын инвестицияны дамыту үшін жаңа бизнестің дамуына мүмкіндік берді, бұл бірінші. Екінші, сол президент өзінің жолдауында кеше айтты, бізде мынау мемлекеттік ұйымдардың қызметкерлері және соның мемлекеттік ұйымдардың қарамағындағы ведомстволық ұйымдарға да белгілі бір оптимизация жұмыстары жүргізіледі. Және олардың мынау үлкен біздегі компаниялардың жұмысына талдау жасалады дейді. Енді осыдан кейін белгілі бір қорытындылар болады деп ойлаймын. Олардың да өзінің белгілі бір мемлекеттің бюджеттен салынған қаражаттың пайдасын беретін уақыты таяды деп ойлаймын. Түсінікті. Жалпы экономиканың дамуына кері әсерін тигізбей қор қаражатын үнемдеу қысқарту мүмкін бе? Қор қаражатын, әрине, бұл жерде ол кісі айтты ғой, жалпы қордан алынатын бізде жылдағы бюджет қаражаттар жетпегендіктен алынатын қаражаттарды біртіндеп қысқарту деп. Әрине, егер бізде қысқарту мүмкін деп ойлаймын, себебі бұл жерде жаңа еңбек өнімділігін арттыратын болсақ, мемлекеттің алайда тағы да бір ескеретін жайт, бұл жерде бізде барлығын қысқартамыз деп деген сөз айтылған жоқ. Жаңағы ары қарай білім беру саласының қызметкерлерінің жалақысын көтеру жөнінде айтылды, иә. Содан кейін мынау біздің қорғаныс саласының қызметкерлерінің жалақысын көтеру жөнінде және кен орындарынан бастап негізгі біздегі жалақысы ерекше үлкен бір физикалық жұмысқа түсетін, бірақ та жалақысы төмен болып саналған қазіргі негізгі салалардың бірі сол орындардағы жұмыс жасап жатқан адамдардың жалақысының көтерілуі жөнінде айтылды. Бұлардың барлығы, өзіңіз қарап отырсаңыз, барлығының жалақысы тек қана бюджеттен берілетін қаражат емес, бұл жаңағы өндірістің өнімді жұмыс жасауынан келетін қаражат. Сондықтан бұл мәселелердің барлығын шешу деген белгілі бір әлеуметтік мәселелердің бір саласы деуге болады. Олай болса, ешқандай біздің әлеуметтік дамуымызға зиян келтірмей-ақ, біртіндеп оны ары қарай ұлттық қордан алынатын қаражаттың көлемін қысқартуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Бақытгүл ханым, жалпы осы кешегі жолдауды жұрттың бір ерекше қуанышпен қабылдаған жаңалығы ол мына зейнетақы қорындағы жинақты жаңағы білім алуға, баспаналы болуға жұмсау мәселесіне қатысты. Енді бұл бастамаға қатысты сарапшылардың пікірі, жеке өзіңіздің пікіріңіз қандай? Және бұл мына әлемдік тәжірибені саралайтын болсақ, қаншалықты қалыпты жағдай? Бұл енді мынандай зейнетақы қоры көп енді барлық елдердің барында бар бір ортақ жүйе емес қой. Сондықтан бұл жерде ерекше атап өтетіні, тағы да мынау айтылып жүрген пікірлерді президенттің жаңа елге деген жолдауын дайындаған кезде ескергендігін айтуға болады. Өйткені дәл осы зейнетақы қорындағы қаражаттарды қолданудың жолын қарастыру жөнінде дәл сарапшылар, біздің институттың сарапшыларының өзі осыған дейін бірнеше рет ұсынып келген болатын. Енді әрине, оның қалай жүзеге асырылатындығы қазір бір басқа, дегенмен бұл өте жақсы бастама. Неге? Себебі біз өзіңіз қазіргі жинап жатқан қаражатыңыз бар, бірақ оның бүгінгі құны мен келешек құны екі түрлі. Содан
кейін бұрын бізде мысалы әр түрлі зейнетақы қорларында қаражат жинаған кезде адам енді адамдардың қаржылық сауаттылығына байланысты әр түрлі шаралар қолданылатын. Мысалы адамдардың арасында мынадай пікір бар болатын, үнемі жыл сайын зейнетақы қорын ауыстырып отыратын болсаңыз, сіз табысыңыздан айырылмайсыз, не болмаса бір зейнетақы қорында қалатын болсаңыз, табысыңыздан айырылмайсыз ба? Солардың арасында адамдарда үлкен бір толқу бар болатын. Бірақ та осының барлығын бір жерге біріктіргеннен кейін біз білеміз, негізгі қаражатымыз біздің азаймайтынына кепілдік бар. Дегенмен оның пайдасын толық, мысалы биылғы жиналған пайда өзіңіз байқайтын болсақ, одан кейінгі жылдағы қаржылық жаңағы мүмкіндігіне байланысты сондай пайда көреміз ба жоқ па деген сияқты сондай бір алаңдаушылық бар болатын. Енді мұның қандай пайдасы бар? Бұл жерде менің ойымша жаңағы зейнетақы қорда да жаңа мемлекет тарапынан да жеке азаматтар барлығына тиімді деп қарастырсақ болады. Неге? Себебі ол қаражат өзі айналымдағы қаражат тұрған. Егер оны мысалы біз білім беруге жұмсайтын болсақ, ертең ол білімді азамат елге салатын алған білімнен түсетін пайда әлдеқайда жоғары. Ал тұрғын үй алуға жұмсайтын болса, бұлда да ол белгілі бір мысалы артындағы әлеуметтік ауыртпашылықтан айырылады деген жеңілдейді деген сөз. Неге? Себебі қазіргі кезде бізде адамдардың көбінің ең негізгі мәселесі бастапқы жарнаға салатын қаражаты жоқ. Бастапқы жарнаға осын салатын болсақ, онда ары қарай төленгеннен кейін ол қаражаттың барлығы ол бәрібір айналып келеді. Ал екінші жағынан жаңағы несие беріп отырған банктерде де сенімді болады. Кеше ғана атап өтті ғой, мысалы әсіресе заңды тұлғаларға берілетін несиелер, қазір беріп жатқан несиелер екінші деңгейлі банктерде азайып кеткендігін жолдауда айтты. 13%-ға дейін азайған дейді. Бұл азаюының негізгі себебі жаңа банктердің көбі сол әртүрлі алдағы уақытында болатын бір ұтылып қалатын пайдаларының барлығын банктің беретін несиесінің пайызына салғандықтан болып, оның негізгі ауыртпашылығы жаңағы несие алатын адамға, мысалы егер мен клиент болатын болсам, банктің клиенті, несие алушы болатын болсам, негізгі ауыртпашылығым бар, жаңағы клиенттің мойнына түседі да, содан кейін барып несие алу қабілеті адамдардың төмендей бастайды. Ал мына жағдайда негізгі ол жаңағы адамдар несие алу қабілетін бірінші арттырады, екінші әлеуметтік мәселені шешеді деп ойлаймын. Үшінші, бұл банктердің де белгілі бір енді клиентке деген сенімділігін арттыруға мүмкіндік туатын. Осы сұрақтың жалғасы деп айтайық, сұхбатқа дайындық барысында өзіңіздің әріптестеріңіздің пікірлерімен таныстым. Бұл ретте былай айтып жатыр, жаңағы құрылыс мәселен баспана алуға зейнетақы қаржысын жаңағы жинақты жұмсағаннан кейін мынау құрылыс нарығында баға өсіп кетуі, білім нарығында да баға өсіп кетуі мүмкін дейді. Сіз сенесіз бе соған? Енді бұған алдын ала менің ойымша талдау жасау керек. Себебі бізде қазір зейнетақы қорынан алған жақсы, бірақ зейнетақы қорында адамдардың жинаған табысы қанша деген сұрақ бар. Өйткені бізде мынау табысы ең аз, өткенде де айтқам, мысалы 40% халық деген бар, яғни халықтың жартысына жуығының табысы өте төмен. Табысы өте төмен адамдардың жинаған зейнетақы қоры оның алғашқы жарнаға беретін қорына жете ма? Себебі, мысалы, өңірлерді алмай қояйық, орташа есеппен осы елордасын алатын болатын болсақ, бұл жерде, мысалы, сізге алғашқы жарна салу үшін ең кемінде жаңа өте бағасы арзан деген бір бөлмелі пәтерлерді алатын болсақ, бір бөлмелі кемінде, білмеймін, енді өте бір арзан шеткері өңірлерде райондардан қарайтын болсам, 3-4 миллион ақша керек ең кемінде, бұл ең аз дегенде. Ал табысы аз адамның, сіз ойлаңызшы, табысы, ең төменгі табыс бізде 42.500 теңге. Орташа айлық алатын адам, ол адамның алатын айлығы 60.000 деген тіпті. Айына 6.000 теңге жинаған адам жылына 72.000 теңге жинайды. Сондықтан ол бізде әрине бұл мүмкіндік, бұл менің ойымша негізі жаңағы табысы орта деңгейден жоғары адамдарға қолданылатын мүмкіндік. Ал табысы төмен адамдарға әлі де бір қосымша шаралар алдағы уақытта мемлекет тарапынан беріп жатқан әлеуметтік кепілдіктер бар, олар бар. Дегенмен жаңағы жаппай бір сондай үлкен компания басталып кетеді деп мен өзім ойламаймын. Ең алдымен талдау жүргізу керек, содан кейін талдау көрсетеді. Дегенмен ал енді оқу құнына келетін болсақ, оқудың құны қазір
бізде өте төмен деп айтуға келмейді ғой. Ол бірінші, екінші білім беру тың әртүрлі басқа да бізде білім беру кризисі деген бар, е, қаржы ұйымы, білім берудің қаржы ұйымы жасап отырған. Ол енді бізде әрине бізде үлкен проблема бар. Жыл сайын мынау жазда оқу орын өзі жаңа оқу жылы басталғанда білім берудің бағасы артады. Бірақ соған сәйкес бізде жоғарғы оқу, әсіресе жоғарғы оқу орындарында соған сәйкес оқытушылардың жалақысы соған пропорционал өсіп отырса, ол бір басқа. Осы жерге бір талдау жасау керек деп ойлаймын. Білім берудің құны қандай факторларға байланысты өсіп отыр? Енді жаңағы несиеге байланысты білім беру құнын өсіретін болса, оғанда да бір әрине бұл енді нарық, дегенмен оның енді білім беру министрлігі тарапынан белгілі бір реттеу шаралар қолданылады деп ойлаймын. Түсінікті. Енді талдау жасау сіздердің жұмыстарыңыз. Бизнес туралы айтсақ, иә, кіші және шағын бизнес табысқа салынатын салық жаңағы 3 жыл босатылады деді, иә, бизнес өкілдері. Сондай-ақ мына оларды тексеруге де тыйым салынып отыр. Қала берді мынау бизнестің жол картасы бойынша 250 миллиард теңгеге жоқ қаражат және бөлінеді. Осы аталған жұмыстардың барлығы мына бизнесті қазіргі қысылтаяң кезеңнен алып шығуға қандай да бір қомақты рөл атқара ма? Енді әрине атқаратын рөлі бар. Неге? Себебі бізде алға мынау еңбек өнімділігін арттыру, иә, елдегі табысты арттырудың негізгі факторларының бірі осы бизнес. Егер бизнес дамымайтын болса, онда біз табысты алатын көздер азая бастайды, ол бірінші. Екінші, әртүрлі қазір енді кәсіпкерлікпен айналысып жүрген кәсіпкерлердің көбі әртүрлі тексерулердің олардың тек қана табысынан айырып табысынан қана табысының көлемін ғана азайтып қоймай, олардың уақытын да алатынын айтып жүр. Мысалы, өйткені әрбір тексеру, оған тексерісті білеміз, оған құжат дайындау, кез келген саладағы тексеріс, иә. Ал бизнеспен айналысатын адамның әрбір минуты, сағаты өте құнды. Сондықтан бұл тарапынан бұл бірінші. Екінші, тексеріс, бірақ та бұл енді бизнес өкілдері үшін үлкен мүмкіндіктердің бірі деп ойлаймын. Өйткені біз шетелдердің тәжірибесін айтқан кезде тіпті қарапайым адамдардың өзі көп айтады, иә, мысалы мынадай елдерде алдына бизнес басталған, біз мысалы былтыр Малайзияда солардың тәжірибесін игерген болатынбыз. Соларда да мысалы алғашқы бизнеспен айналысқан адамға алғашқы 2-3 жылында бүкіл салықтардан барлығынан босатады екен. Бұл енді ары қарай оның дамып кетуіне мүмкіндік тудырады. Сондықтан бұл пайдалы. Екінші жағынан бизнесмендер енді бұны тиімді пайдалану керек және ешкімге кесапатын келтірмеу керек деп ойлаймын. Сол жөнінде президент өзі де айтты, мысалы қандай да бір заң бұзушылық болатын болса, әсіресе санитарлық нормалар бойынша заң бұзушылық болатын болса, олардың жауапкершілігі бар екенін де айтты. Неге? Себебі бізде мынадай екінші жағы бар. Мысалы бизнеспен айналысып жатқан адамдарға тексеруді азайтқан сайын мораторий бұған дейін де аз болған жоқ қой. Бірақ та жаңағы бизнес өкілдерінің әсіресе мынау қызмет көрсету саласындағы, сауда саласындағы, иә, олардың мысалы кей жерлерде өнімнің сатып жатқан затының бағасын әртүрлі қоятындығы, немесе чек бермейтіндігі, бұлар мұндай бір не жасырын мысалы көлеңкелі экономикаға бармау керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз оның тиімділігін көре аламыз. Сондықтан бұл бірінші оларға жасалған мүмкіндік болғанымен, екінші жағы бізде бизнесмендердің негізгі жаңағы сауаттылығы, жан жағы нарықтық сауаттылығы жақсы өскен болу керек деп ойлаймын. Одан кейінгі тағы да бизнеске байланысты айтылған орта бизнестің дамуы жөнінде бір ерекше шаралар қолданатынын айтты. Бұл маған өте ұнаған тұстарының бірі болды. Неге? Себебі бізде мынау шағын бизнес дамып келеді, орта деңгейге жеткен кезде белгілі бір кедергілер, қиындықтарға байланысты олардың қайтадан ұсақ бизнеске айналып кетуі. Ал ұсақ бизнес, шағын бизнес бізге көп пайда бермейді экономикаға. Неге? Себебі біз айтамыз, жаңа кеше жолдауда да айтты, барлығы айтады, егер бизнес дамитын болса, жұмыс орындары көбейеді, ашылады дейді. Ал егер ол тек қана шағын бизнес болатын болса, ол жұмыс орындары онша көп болмайды. Одан беретін табыс та көп болмайды енді. Бір-екі адам емес, оншақты адам маңайында болуы да мүмкін. Дегенмен одан біз көп пайда көре алмаймыз. Ал егер орта бизнес болатын болса, онда орта бизнеске көшетін болса, ол жерде оның экономикаға да беретін пайдасы, жеке адамдардың әлеуметтік жағдайына да беретін пайдасы, мүмкіндігі зор. Сондықтан егер осыған байланысты шараларды енді ары қарай жүзеге асыру бізге бір үлкен мүмкіндік береді деп ойлаймын. Түсінікті. Яғни осы қолдау арқылы кіші және шағын бизнес орта бизнеске айналу мүмкіндігі жоғары артады дейсіз ғой, иә? Иә. Түсінікті. Ауыл шаруашылығы туралы
көбірек айтылды. Жаңағы өзіңіз айтып отқан мына жұрттың көкейінде жүрген ең бір соңғы жылдар көп айтылып жүрген мәселелердің бірі ол мына игерілмей жатқан жерлерге қатысты болатын. Бұл ретте жаңа механизм жаңағы игерілмей жатқан жерге салық салу механизмі енгізіледі деді. Жалпы осы шара арқылы мынау латифундистер дейміз ғой. Соларды мына жерді пайдалануға я болмаса өзіне игеруге біз қол жеткізе аламыз ба? Енді нақты алдағы уақыттан күтілетін нәтижесіне бүгін жауап беру қиын. Дегенмен бұл өте бір жақсы батыл шешім болды деп ойлаймын. Дегенмен қазіргі кезде ауыл шаруашылық саласы өзі бізде еңбек өнімділігі жағынан ең төмен салалардың бірі ғой. Бұл тек қана ауыл шаруашылығындағы жұмыс жасап жатқан фермерлік шаруашылықтар ғана емес, жеке үй шаруашылықтарына байланысты ауыл шаруашылығындағы, иә. Бірақ енді бір жолдаудың аясында барлығын шешу мүмкін емес. Президент кеше өзі де айтты, барлық алға қойған мәселені сатылап біртіндеп шешеміз деп. Әрине, бұл бірінші жаңағы тиімсіз алып ары қарай тиімді пайдаланбай жатқан жерлерді тиімді пайдалануға қол жеткізу ол өте үлкен қадам. Бірақ енді осының жалғасы ретінде алдағы уақыттарда ауыл шаруашылығында мал шаруашылығымен айналысатын адамдарға мүмкіндік жасайтындай мысалы, иә, сондай бір шаралар қолданса құбақ болар еді деп ойлаймын. Өйткені мысалы ауыл шаруашылығында адамдар өздеріңіз білесіз, ауылдағы адамдардың көбінесе негізгі жұмыстары мал шаруашылығымен байланысты. Ал қазір малдарын жаңағы жерлерді кешегі айтылғандай малдарын алғаннан малдарын жайылымдық жері жоқ. Ең өзекті мәселе осы. Жаңа егер жаңа алынған жерлер ары қарай қарапайым халықтың жайылымдық жерін арттыруға және шөп шалаңын алатын, иә, сондай жерлерді арттыруға жұмсайтын болса, бұл енді тиімділігін береді деп ойлаймын. Енді ары қарай кеше президент бастамасы айтылды, ал оны ары қарай жіктеп, салалап қалай жүзеге асырады біздің үкіметтік ұйымдар, осыған көп дүние байланысты. Үкіметке 5%-дік қосымша зейнетақы төлемін енгізу мәселесін шегеруді ұсынды. Көп жұмыс берушілер қуанып жатқан болар бұл мәселеге, иә. Сарапшылар не деп жатыр? Әрине, бұл дұрыс шешім болды деп ойлаймын мен. Себебі қазіргі кезде бізде бұл жолдауда тағы да бір маған ұнағаны, бір жақты ғана шешім айтылған жоқ, әрбір шешімнің жан жағы қарастырылуға тырысқан сондай жоба болды. Себебі мысалы жаңа 5%-дық өсім әрине біздің болашақ табысымызға жақсы еді, ал дегенмен қазір жұмыс берушілерге, егер біз мысалы шағын және орта бизнеске тексеруді тоқтатамыз, олардың дамуына мүмкіндік береміз, қаражат бөлеміз, жұмыс орнын ашыңдар, алайда 5% не жаңа зейнетақысын төлеп отырыңдар дейтін болса, онда ол белгілі бір бөлігі шынымен көлеңкелі жаққа кететін еді. Бұл солардың барлығының жігін ашып көрсететін мүмкіндік болды деп ойлаймын. Және әрине 5% енді кезінде қабылданған шешім, бұл енді халықтың болашақ табысы үшін, иә, зейнетақы табысы үшін. Ал енді бірақ оны қазіргі кезде біздің еліміздің ғана емес, әлемдегі мынау экономикалық жағдай бір үлкен толқу кезеңінде тұрған сәтте мұндай шешімді әрине шегерген өте дұрыс шешім болды деп ойлаймын. Және алдағы уақытта бұл жөнінде бұрынғы жасалған талдауларға қарамастан тағы да үлкен саралау талдаулар енгізу үшін жүргізілу керек деп ойлаймын. Түсінікті. Енді Бақытгүл ханым, мына мемлекеттік сатып алу саласын реттеу туралы сөйлесек, жалпы көп сын айтылатын салалардың бірі жемқорлықтың мысалы қайнар көзі де осы мемлекеттік сатып алуларда жатыр деп айтады. Енді кеше президент айтты, 4 триллион теңге, енді былайша айтқанда керемет сома, оның 75% ұмытпасам бір қолға, яғни бәсекесіз берілетін болып тұр деді. Жалпы бұл қалай мүмкін? Содан кейін осы саланы реттеудің бір жаңағы тиімді қаржының игерілуі мәселесі, ашық игерілу мәселесінің бір тиімді механизмін сіздер мысалы ойластырдыңыздар ма? Белгілі бір ұсыныстар бар ма осы бағытта? Мемлекеттік сатып алумен байланысты мәселелер негізі бұл біздің институттың тікелей құзырындағы мәселе емес. Дегенмен бұл жүйенің біздің өзіміз қатысушысымыз, иә, біздің өзіміз осы саладамыз. Сондықтан әрине бұл жөнінде көптен бері айтылып жүр.
расында да, бұл жөнде енді ақпараттық жүйеде құрылды, ақпараттық бір ақпарат ресурсына барлығын алу жөнде. Бірақ дегенмен бұл жерде бір заңдық негізде үлкен өзгерістер енгізу керек деп ойлаймын. Өйткені бұлардың барлығы мемлекеттік сатып алулар, мемлекеттік сатып алулар туралы заңдық актілер бар, заңдық нормативтік құжаттар бар, солардың негізінде жүзеге асырылады. Сондықтан заңдық нормативтік құжаттарға ең әуелі қандай енді жаңағы бір көзден сатылып алынатын, бір жерден ғана сатылып алынатын деп жатқан мәселе, бұл енді бір адамның шешімі емес, бір ұйымның шешімі емес, бұл жаңағы заңдарға негізделіп отыр. Сондықтан біздегі заңдарға өзгеріс енгізілу керек деп ойлаймын. Заңдарға енді бір ғана, оны бір ғана заңдыққа өзгеріс енгізілу керек деп айту қиын. Өйткені ең алдымен заң әзірленеді, заңға сәйкес әрбір ұйым өздерінің жаңағы сатып алуға қатысу жөніндегі ішкі ережелерін дайындайды. Иә, сондықтан бұл жөнінде талдау жұмыстары алдағы уақытта жүрілуі керек деп ойлаймын. Мына өңірлерге шағын және орта бизнестен түсетін салықты мына өңірлік бюджеттерге беретін болды, иә. Енді біз білеміз, елімізде көптеген өңірлер ол дотациялық өңірлер болып есептеледі. Ұмытпасам, сол 3-4 өңір ғана бізде мына республикалық бюджеттің доноры. Бұл ретте осы салық егер өңірлердің бюджетіне түсетін болса, олар үшін бұл қаншалықты бір елеулі қолдау болады? Әрине, егер барлық өңірлерде бизнес жақсы дамыған болса, әрине елеулі қолдау болады. Бірақ та айта кететін бір жайт, қазір ол негізгі салықтар, қателеспесем, олардың тіркелген өңірлеріне түседі ау деймін, иә, мысалы бизнес өкілдерінің. Сондықтан қай өңірлерде тіркелген бизнес және олар қаншалықты белсенді жұмыс атқарып жатыр осыған байланысты. Бұл енді жаңағы мемлекеттік сатып алу жөніндегі заңмен енді тікелей болмаса да жанама түрде оның да байланысы бар. Себебі ол көптеген бізде кәсіпкерлердің көп бөлігі бізде қызмет көрсету саласында, былай алғанда бізде мынандай байқап қарасаңыз, бізде қазақстандық бренд дейтін бір өте көп тауарлар жоқ, иә. Демек кәсіпкерлердің көбі қайда жүр? Алып сатуда жүр, иә. Бізде қызмет көрсету саласында жүр, ал олардың көбі жаңағы мемлекеттік сатып алу жүйесіне қатысады. Сондықтан олар мемлекеттік сатып алу жүйесіне қай жерлер көп қатысып жатыр. Және екінші бір айта кететіні, бізде кәсіпкерлер енді өзінің бәсекелестік қабілеттілігін арттыруға мән беру керек. Олай дейтініміз, бізде кейбір кәсіпкерлер бар, мысалы бірден өте көп пайда көргісі келеді, өте жоғары бағаны жасанды түрде көтеріп отырған кәсіпкерлер бар, иә. Сондықтан енді мұның әрине үлкен қолдау, себебі бізде анау жергілікті бюджетті дамыту жөнінде бұған дейінгі атқарылып келе жатқан шаралардың жалғасы ғой, иә, жергілікті мемлекеттік басқару жөніндегі. Мұның пайдасы көп, ал ол үшін негізгі жаңағы мемлекеттегі атқарылып жатқан шараларға жергілікті кәсіпорын ашам дегендер, жергілікті кәсіпкерлер белсенді қатысу керек. Сонда ғана ол пайдалы болады. Ал егер жергілікті жерлерде кәсіпорындар белсенді түрде дамымайтын болса, онда жаңа кәсіпкерлік дамыған өңірлер, әсіресе қызмет саласы жақсы дамыған, мысалы негізі үлкен қалаларда ғой қызмет саласы, Алматы қаласында дейік, Шымкентте дейік, немесе болмаса Нұр Сұлтанда, немесе Қарағандыда, сондай үлкен қалаларда, иә, бұларда енді әрине бар. Ал өңірлер кәсіпкерліктің енді бұл жерде бізде мысалы мынадай не бар, өңірлердегі кәсіпкерлік белсенділік, кәсіпкерлік климат жөнінде бізде бір рейтинг бар ғой, соған байланысты енді өңірлердегі әкімшіліктер, жергілікті басқару ұйымдары белсенді қызмет атқаратын уақыт келді деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, енді сол ақшаға бір мектеп салса да, бір балабақша көтерсе де ол да олжа ғой. Әрине, әрине, түсінікті. Олай болса, Бақытгүл ханым, біз енді сіз экономикалық зерттеулер институтының өкілі болғаннан кейін кешегі жолдаудағы экономикалық мәселелерге қатысты сұрақтарды теріп және соларды өзіңізге қойған болатынбыз. Рахмет осы келіп жауап бергеніңізге. Және осы жолдауда көрсетілген міндеттер мінсіз орындала берсін деген тілек білдіреміз. Рахмет тағы. Рахмет. Қадірменді желі қолданушылары, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Естеріңізге саламыз, бізде студияда қонақта болған экономикалық зерттеулер институты акционерлік қоғамының
стратегиялық әзірлемелер және тұрақты даму орталығының директоры, экономика ғылымының кандидаты Бақытгүл хан бар. Ал біз сіздермен қоштасамыз, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.